Қалайсыңдар, ей? Осы холодильниктің ішінде бір мұздап, бір терлеп тұра береміз ба? Алып, тез тез тамақ істесеңдерші, істейтін болсаңдар. Ой, жарайды, жасасам, жасай салайыншы. Бір миымды ашытып жібердіңдер ғой. Бір демалыста рахаттанып жатып демалайыншы десем. Болгарский маған айтып қояйын. Фу, май май бұл фарш маған салына ма енді? Екеуің осылай ұрысып тұра беріңдер онда. Мен картошка мен пиязымды тазалап қояйын. Бүгін әдемілеп сорпасымен істемесем. О, мына пакеттің беті ашылды ғой. Рахатын ай, мына не деген таза ауа мынау деп сүйіп қояйын ба сені? Содан болгарскийімнің барлығын ішін жақсылап тазаладым. Мә, қисық қисық болгарскийлер бар ғой, қанымды іші тазаланбай. Еще барлығы уже қалың болып кетіпті болгарскийдің барлығы. Күрішімді жақсылап жуып алайын. Е, өтірік өтірік жуа салмай, тазалап жу. Көпіріп кетіп жатыр қой мына суың. Қандай қандай өзі? Ой, қоя тұршы, дорогая, өзім білем. Енді кезек болгарскийге келді. Болгарскийімнің барлығын жуып, тазалап алдым. Енді фаршына кірісейін деп, тез тез пиязымды турап, мына фаршты салдым, күрішін салып, барлығын араластырдым. Енді зеленімді салайын. Зеленім салдым, ну, че то не то болып тұр бір. А, помидор жетпей тұр екен. Алдым да, помидорымды салдым. Тұз, бұрыш, барлығын салып, араластырып қойдым. Түрі енді аппетитно болып тұр. Қазір бұның барлығын болгарскийге салатын боламын. Барлығын болгарскийге салып тұрып ойландым: бірінші сорпасын жасап қояйын дедім. Сорпасын жасадым. Сосын болгарскийлерге айттым: «Давайте, дайындап қойдым мен, өздерің тығылыңдар», – деп. Міне, енді сорпасы да әдемі болып қайнап тұр. Қазір барлығын саламын осының ішіне. Салғанын салдым, салмағаны міне артылып қалды менде. Алдым да, барлығын пакетке салып, морозилкаға салып тастайтын боламын. Қалаған уақытта алып жасай беремін кейін. Е, бізді не істеді, ыңқитып ыңқитып пакетке қайтып тыққан несі? Қыздар, жақсы, пока, келесі кездескенше. Осының демалысы бар болсын бір ғой, бір тыным таппаймыз. Тамақ піскенге дейін кірімді жуып болып қойыпты. Тез тез оларды алып, барлығын жайып, үтіктеп, дайындап қоюым керек. Бір апта демалыс, демалыстан соң балдар қайта мектепке барады. Ой, осылай таласып тармасып жүріп, менің тамағым да дайын болыпты. Ой, өте дәмді тамақ шықты. Ас болсын!